қазақстан республикасының мемлекеттік жоспарлау жүйесіне сәйкес еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының жобасын әзірледі еңбек бағдарламасы мемлекеттік бағдарлама ретінде қайта бекітіледі бағдарламада оның қолданыстағы тетіктерінің тиімділігін арттыру және жаңа шаралармен толықтыру мақсатында кешенді өзгерістер көзделген мемлекеттік бағдарламаның негізгі мақсаты еңбек ресурстарының білімін арттыру жаппай кәсіпкерлікті дамыту және өзін өзі жұмыспен қамтығандарды жұмыссыздарды нәтижелі жұмысқа орналастыру болып табылады 2018 жылы бағдарламаны іске асыру үшін 112 миллиард теңге бөлінген жылдың соңына дейін 571 мың азаматты жұмыспен қамту шараларына тарту жоспарланып отыр ағымдағы жылы ы он айдың қорытындысы бойынша 82 миллиард теңге немесе жылдық жоспардың жетпіс үш пайызы игерілді қазандағы жағдай бойынша қолданыстағы бағдарламаны іске асыру 563 жүз алпыс үш мың адамды жұмыспен қамту шараларына тартуға мүмкіндік берді бұл жылдық жоспардың 99 тоғыз пайызын құрайды олардың ішінен 458 жүз елу сегіз мың адам оның ішінде үш жүз мың адам немесе жетпіс бір пайызы тұрақты жұмысқа орналастырылды орна бағдарламаның бірінші бағыты еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар мен дағдылар бойынша жапай оқытуды көздейді тегін техникалық және кәсіптік оқы, оқыту шеңберінде ағымдағы жылғы бірінші қыркүйектен бастап жиырма мың жас адам оқуға кірісті бұл жылдық жоспардың 99 тоғыз пайызын құрайды қазандағы жағдай бойынша қырық мыңға жуық бағдарламаға қатысушы қысқа мерзімді оқытуға жіберілді бұл жылдық жоспардың жүз жеті пайызын құрайды маңғыстау облысынан басқа елімізде еліміздің барлық өңірлерде оқумен қамту бойынша он нәтижелер нәтижелер байқалады жалпы республика бойынша қысқы мерзімді кәсіптік оқытуды аяқтаған 31 бір мың адамның он сегіз мыңы немесе алпыс пайызы жұмысқа орналастырылды бұл ретте жұмысқа орналастыру бойынша жоғары көрсеткіш келесі облыстарда байқалады ақмола облысында қостанай алматы және солтүстік қазақстан облыстарында ал келесі өңірлерде жұмысқа орналастыру бойынша көрсеткіш төмен болып тұр бұл маңғыстау облысы жамбыл облысы алматы мен астана қалалары бірінші бағыттың іске асырылуын ескере отырып мемлекеттік бағдарлама жобасында оқуды аяқтаған адам, адамдарды толық жұмысқа орналастыруды қамтамасыз етуге бағытталған жаңа тетіктер көзделген біріншіден оқу орталықтары мен оқу орындарына талаптарды күшейту ұсынылады атап айтқанда тиісті материалдық техникалық базаның болуы дуальды оқыту элементтерін пайдалану және оқыды бітірушілердің кемінде алпыс пайызын жұмысқа орналастыру екіншіден оқыту ұйымдарын сапалы құраммен қамтамасыз ету мақсатында атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы оқу орталықтары мен оқу орындарының реестрін қалыптастыруды қарастыруда үшіншіден еңбек нарығында сұранысқа ие кәсіптер бойынша оқытуды қамтамасыз ету мақсатында қысқа мерзімді кәсіптік оқыту үшін сұранысқа ие кәсіптер мен дағдылардың тізбесін кеңейту және бекіту көзделеді төртіншіден ұлттық экономика салаларын цифрландыру және технологиялық жаңғырту жағдайында төрт ноль индустриясы үшін еңбек ресурстарын даярлаудың жаңа механизмы ұсынылады ол үшін жұмыс берушілерге жұмыскерлерді оның ішінде қысқар, қысқартылатын жұмыскерлерді қайта даярлауға мүмкіндік беріледі бірақ оқудың кемінде елу пайызын қаржыландыру керек қазіргі уақытта ірі кәсіп орындарымен 694 жол картасы жасалды және қысқартылатын жұмыскерлер осы бағыт аясында кадрларды қайта даярлау курстарынан өту мүмкіндігіне ие болады бесіншіден мәңгілік ел жастары индустрияға жобасы бойынша жоғары техникалық және кәсіптік білімі бар кадрларды дайындау бойынша мемлекеттік қолдау шаралары біріктірілді түлектер оқыған өңірлеріне өм, өм, жұмыс істеуге жіберіледі бағдарламаның екінші бағыты жаппай кәсіпкерлікті дамытуды көздейді Алдарда және қалаларда микрокредит беру берінде қазандағы жағдай бойынша 42 миллиард теңге немесе, немесе жылдық жоспардың 68 пайызы оның ішінде алдарда 31 миллиард теңге және қалаларда 11 миллиард теңге игерілді жыл басынан бері барлығы 9801 микрокредит бер, берілді немесе жылдық жоспардың 70 пайызы оның іші, оның ішінде ауылдарда жылдық жоспардың сексен пайызын қалаларда жылдық жоспардың микрокредиттер 34 төрт құрайды берілген микрокредит стартап жобалары бойынша алпыс тоғыз пайызды якорлік кооперацияны дамыту бойынша алты пайызды өз ісіні кеңейту бойынша 25 бес құрайды микрокредит алғандар қосымша тоғыз жеті жұмыс орнын құрды өңірлер бойынша атырау және маңғыстау облыстарында астана және алматы қалаларында микрокредит беру көрсеткіші елу пайыздан төмен екенін атап өту қажет бастау бизнес жобасы бойынша ағымдағы жылғы 10 айда 24 мың адам немесе жылдық жоспардың 84 оқытылды оның ішінде 16 мың қатысушы бизнес жобаларын қорғап шықты 5100 жүз адамға микрокредит берілді микрокредиттерді соңғы қарыз аж, алушыларға жеткізуді тездету үшін мемлекеттік бағдарлама жобасында келесі өзгерістер көзделген біріншіден ауылдарда якорлы кооперацияны дамыту үшін микрокредит мөлшері 5 сегіз мың айлық есептік, есептік көрсеткішке дейін арттырылды екіншіден якорлы операция қатысушыларына ауылдардағы және шағын қалалардағы жұмыс істеп жүрген кәсіпкерлерге жұмыс орындарын құру, құру бойынша қойылатын талаптар жеңілдетілді үшіншіден бағдарламаға қатысушылар саны жұмыс істеп жүрген кәсіпкерлермен толықты бағдарламаның үшінші бағыты аясында қазандағы жағдай бойынша 128 мың адам немесе жоспардың 136 отыз алты пайызы субсидияланатын жұмыс орындарына жұмысқа орналастырылды оның ішінде 22 мың адам әлеуметтік жұмыс орындарына 26 мың адам жастар практикасына және сексен мың адам қоғамдық жұмыстарға жіберілді электрондық еңбек биржасы арқылы жүз үш мыңға жуық адам тұрақты жұмыс орындарына орналастырылды еңбек ресурстарынан ұтқырлылығын арттыру шеңберінде жұмыс күші көп оңтүстік өңірлерден 1488 отбасы немесе 4925 адам қоңыс аударды оның ішінде ембеке қабілетті жастағы екі жарым мың адам қатарынан бір жарым мыңға жуық адам жұмысқа орналастырылды 87 адам кәсіпкерлікпен айналыс, айналысуда жұмыс күші жетіспейтін өңірлерге қоныстану кезінде қоныс аударған адамдарды тұрғын үймен қамтамасыз ету маңызды фактор болып табылады ол үшін мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша мемлекеттік бағдарламада жұмыс берушілердің қатысуымен қоныс аударушыларға тұрғын үйсалу және сатып алу жаңа механизмі көзделген бұл тәсіл алдымен солтүстік қазақстан облысында пробациядан өткізіліп кейін басқа өңірлерде қолда, қолданылады бүгінгі таңда 2019-2021 жылдарға арналған осыған қажет 15 миллиард теңге қаражат бюджетте көзделген Ө, нәтижесінде облыста алдағы үш жылда үш мұнға жуық қоңыз аударышы отбасын тұрғын үймен қамтамасыз ету жоспарланып отыр сонымен қатар мемлекеттік бағдарламада мемлекеттік бағдарламалар инвестициялық және шағын және орта бизнес жобалары шеңберінде жұмыс орындарын құруға мониторинг жүргізу бойынша мемлекеттік органдардың үйлестіру функциясын күшейту көзделеді ол үшін жобалық басқару құралдары арқылы өңірлер мен экономика салалары бойынша құрылатын жұмыс орындарының интеграцияланған картасы әзірленеді бұдан басқа ағымдағы жағдайды ескере отырып бағдарламада жоспарлы көрсеткіштер көзделген сондай ақ жекелеген бағыттар жаңа құралдармен және көрсеткіштермен толықтырылды мемлекеттік бағдарламаны іске асыру үшін оның операторларына бір қатар нормативтік құқықтық актілерді әзірлеу қажет құрметті бақшан абдырулы мемлекеттік бағдарламаға енгізілетін жаңа тетіктер мен өзгерістерді мақұлдауды және оның іс шараларын жыл соңына дейін тиімді асыру үшін Ә, білім және ғылым ұлттық экономика ауыл ұл шаруашылығы министрліктеріне күндік мерзімде қажетті нормативтік құқықтық актілерді әзірлеуді тапсыруды сұраймын